Сағат 18:00-дегі мәлімет бойынша тізімге енгізілген азаматтардың 53,11% бюллетен алды. Яғни орталық сайлау комиссиясының хабарлауынша, елдің басым бөлігінде сайлаушылардың жартысынан көбі таңдау жасаған. Әзірге Қызылорда облысы көш басында, өңірде азаматтардың 65,7% таңдау жасады. Одан кейінгі орында 60% бен Жамбыл облысы тұр. Ал ең төменгі нәтиже Алматы қаласында. Шаһарда дауыс бергендер саны 22,95%-ді көрсетті.